Ассалаумағалейкум. Бүгін жұма, 13-і 12-сі 24. Қазіргі көретіндеріңіз құнды биелер, тайлар. Енді ірі қара сиырлар, бұзаулар болады, Құда қаласа. Сау саламат болайық. Ал, тамашалаңыздар. Ал, бағасын айтып жіберіңіз, анық сөйлеп. Сауын бие. 1 литрдің үстінде сүті бар. Төртінші тума. Бағасы 950 мың. Саудасы бар. Бойы қанша? Бойы 1,55. Қазір түсіріп алайын. Satıldı mı bunlar, satıldı mı? Alındı. Kança? 214. Kanca da var ya. Лесочек, ары қарап тұр, ары қарап тұр. Аха. Ал, айтшы, қанша болған? 214 болды, 214-тен болды. Бас, бір басына, иә? Иә. Қанша жасар? 1 жасар, 1 жасар. 1 жасар. 214, 1 жасар. Иә, иә. Болады, құтты болсын, бұйырсын, бауырым. Өзің айттың жаңа, таңдап алыпсың ғой, басқасын ал дедің. Мен ренжіп біреу сияқты емес. Сен айттың, братан. Қане, мынандай, сендер де дұрыс түсіңдер. Көке, бір Бұның жерде да жүрмейік. Қолды жоқ, қол, бұның да қол, алды қол, қол. арты бар да. Бұл шашып жинап жатыр ғой. Сен 2000 теңгеге тырыспа. Біз жүргіземіз. Жуасын алып атсын. Сегізге бермейді, қане ана. 8-ге риза болып, берекесін сұрады, ал мін. Жоқ, ақша жетпей тұр ғой, братан. Жоқ, болмас. Әрекет қой. Мыналар ғой, иә? Сауда болып жатқан. 38. Ока. 3. Мен жуа келемін. Жоқ, ана мойнына салады. 40-тан 2000 теңге. Полтора сауда. Сколько делдалды көтереді, анау есігін шығып кетеді. Есігін сыйлап беріп бір екі. Мен жүргізіп тұрмын ғой. Братан, Мына көк ұрғашы, ақ кішкентай, қалған бәрі стандарт көк. Мыналарға айтып жіберші, қанша, не, қанша жасар? Бағасы 380 мыңнан жаппай. Оралдың малы. Құдай қаласа, қазір сатылады. Болды, бұйырсын, бауырым. Рахмет. Болды. Артта ешкім жоқ па? Жалпы анан түсірмесін біреу. Каз, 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 бер, жақындаймын. Анық айтасың. Ал, айта бер, мальчик, девочка, бойларын бір жерде бір Все девочки. Бәрі девочки. Да, 280-нен. 280-нен. Оптымда. Анау 360 ортағылар. Мынау. Кәз, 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 кәз. Мынау 360 па? Иә, 360. Мықтысы. Мықтысы. Қаяқтың малы? Бұл Өзіміздікі ма? Ағайдар. Ағайдар. Ағайдар қай жерде ол? Өзіміз Ленгір ғой. Ленгір. Ой, қазір ауыстырып жіберді ғой аттың бәрін. Баяғыдан ба Ағайдар? Таудың малы. Таудың малы өзіміздікі. Bir ел, бір қора. Алма болған. Ары қарап тұрыңыз, ары қарап тұрыңыз, ары қарап тұрыңыз. А, сонда түспейсіз. Болды, болды. Сүрмес, сүрмес енді егер керек. Жоқ, сіз түсіп жатқан жоқсыз. Ютубтан қайқайып жүрсің, құдалар көреді, ағайындар ұят болады. Мынау. Жоқ, жоқ, жоқ. Бет түсіп қалса да бетіңізді жауып қоямын. Құлын қаншада? 800 құлын. Осының құлыны ма? 800. Екеуі 800. Саума. Саума. Саудаңыз жүрсін. Бойы қанша? Танып қояды. Ет танымайды, міне, бәріміздікі бірдей. Бойы қанша? Бірде алпыс, е, еті? Алпыс бар. Бірде алпыс. Ол да төбеге түсірме, е? Жоқ, жоқ, түсіп жатқан жоқсыз деймін. Міне камера міне қарап тұр ғой міне. Саудасын айтып жіберіңіз аға, дауысыңызды шығарып. 650 мың. 650 мың. Құлыны қаншада? 3 жасар ғой. Мынау 3 жасар, анау бірге туған жоқ әлі? Толады. Болады, құдай қаласа. Бойы где-то бірде алпыс. 60 шығады ғой, иә? Енді бірде 70. Где-то вот так. Метрмен өлшейміз да барған соң. Хоп, саудаң жүрсін. Өзім үшін қойған ба? Айтып берейін. 705, 156. Ары қарап тұрыңыз, ары қарап тұр. Или түсіре берейін ба сізді? Сіз түсірсеңіз болды жаным. Болды жаным. 91, 46. Ержан қара. Би алам деп звондады. Есен А деп шығады. Есен. Звондайды, мың адамнан біреуі звондайды. Ютубтан көрдім. Ha. Сатасың ба? 156, 156. Ha, 156. Бірінші тума мынау. Қазір, қазір, қазір мен барамын сізге. Мынараға анық айтасыз да? Иә. Бол. Қазір, жаным. Ал айта беріңіз, Мұнараға, анық дауысыңызды шығарып, телефон берсеңіз, бере беріңіз. Анық шығады дауыс. Бірінші тума, мінгі. Ағат. Басқа несін айтамыз оны? Бой 1,78, 78-ден асады, 78. Білмеймін енді, бойын Бір өлшеп жетпіс көрген бес, жоқпыз. 75, 80-нің арасы ғой бойы. Бірінші тума. Мынау? Бұлар жаңағы ауылдың баласынікі бұл. Бопты, бағасын жазбай ақ қоямын онда. Телефон керек болса, мынаны айтайын. Айта беріңіз, мынау кейін. 747 8 747 013 10 31. 013 30 10 31. 10 31. Жоқ, жоқ. Енді былай түсіремін. Жаңа көлденең түсірдім ғой. 500 мың теңге бағасы. 500 мың теңге. Алдынан бір түсіріңіз де, арт жағынан тағы бір Айналып түсіріңіз. шыққан уже. Айналып бағана көкем бар кезде Көт айналып жағын шыққан. түсірсеңіз, біледі ғой. Бәрін түсірдім уже. Қанша дедің? 500 мың теңге. 500 мың теңге. Бойы қанша? 1,60. Бар Bir ма? жарым дей берсін. Бір жарым. Адам түсіріп жібермеңіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, енді жалпағынан түсірдім ғой. Енді көлденең түсіріп жатырмын. Иә? Сразу саламын. Ойын бар да. Түсіріп алайын, бауырым. Рұқсат па? Тұра бер, тұра бер, арт жағын түсіріп. Е, тоқта. Девушка, мальчик. Ал, айта беріңіз, характеристикасын бәрін. Боз бие. Боз бие. 550 мың, екінші тума. Екінші тума, бойы 1,60, иә? 1,50 ма? 1,50. 1,52. 52. Сенде кемі бар. Алып, саудамыз болсын. Құтты болсын.